орыс әдебиетінің классик Александр Пушкиннің туғанына биыл 225 жыл. Ол Хакім Абай секілді екі халық арасында достық қазығын қаққан бір туар тұлға. Ол ойшыл қалам тербеген сан қилы лирикалық өлең, повест драмалық шығарманың қай-қайсын алсаңда, одан шынында мен үлкен еңбектің жемісін байқайсың. Бүгін осы айтулы күнге орай облыстық кітапханада қабырғалы қаламгердің жырлары оқылып, шығармашылығына кеңінен насихатталды. Александр Пушкин орыс әдебиетін жаңарнаға бұрып, халқының мұң-мұқтажын шығармаларына өзек етті. Ол қалам тербемеген әдебиеттің жанрлары кемде-кем. Дарынды тұлға барлығы 12 поэма, 783 өлең, 8 драмалық, 15 прозалық шығарманы жазып, артына мұра етіп қалдырды. Барлық еңбектерін қосқанда 16 томға жетеді. Бүгін әдеби кеште әдебиет сүйер қауым ақынның ең таңдалуы деген туындыларын жатқа оқып, өз өнерлерін ортаға салды. В этом году наша школа представила несколько номеров. Биыл біз бірнеше сахналық қойылым қойдық. Солардың ішінде Александр Пушкиннің Моцарт және Сальери шығармасынан көрініс көрсеттік. Себебі бұл ақынның аса танымал емес туындыларының бірі. Бірақ біз осы шығармасын негізге ала отырып, жастар арасында әдебиеттің маңызды екенін жеткізгіміз келді. Сонымен қатар осы қойылымға менің сыныптастарым да қатысып, өз үлесін қосты. Ауқымды шара барысында Глагол театр студиясына халықтық атағы берілді. Оған қоса бұл марапат бірінші IT-лицей ұжымына да табысталды. Жалпы биыл облыста 9 көркем өнерпаздар ұжымы арнайы атақты алған. 97 ұжым болып табылады. Бүгінгі халықтық және үлгілі атағы бар ұжымдардың қатары бізде ұлғайды биылғы жылы. Ол бізді өте қуантады. Негізі халықтық атағын алу үшін белгілі ұжым еңбек өтілі 5 жылдан артық болу керек. Соның ішінде жұмыс барысында көптеген облыстық, халықаралық, республикалық байқауларда алған жүлделі орындар болу керек. Сонымен қатар газет, журнал беттерінде мақалалар болу керек. Бүгінде еліміздің бір қатар қалаларында Пушкинге арналған ескерткіш мүсіндер бар. Көшелерге есімі берілген. Атап айтқанда Петропавл саябағы маңында Абай Пушкин композициясы орналасқан. Қазір ол шаһардың ең көрнекті жерлерінің біріне айналып отыр. Жалпы ұлы ақынның құрметіне дүние жүзі бойынша мыңнан астам ескерткіш қойылған. Толғанай Бисенбаева, Ділназ Ғалым, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.